Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл жаңа күн бағдарламасы Сырбаз Айдары. Біз бүгін Сырбаз Айдарында жалпы ер азаматтарға арналған пальто туралы айтамыз. Сіздің өзіңіздің пальтоңыз туралы сұрағым келіп тұр. Жалпы бұл пальто қандай пальто? Жалпы қандай стильдегі пальто? Жалпы қай мезгілге арналған пальто? Неге осыны кидіңіз бүгін? Бүгін мен бұл пальтоны киіп шыққан себебім, бүгін көзіңіз білесіз, қара шайы, қара күз, күн қазір суықтау, сол себепті қалыңдау пальто кидім. Бұл қос түймелі пальто, өзіміздің соғыс кезіндегі бушлак сияқты, өзіңіз көріп отырсыз. Иә, қос түймелі. Ол жасына пальтоны жалпы қай жастағы ер азаматтар киген жөн? Кімдерге арналған? Сонымен қатар қандай киімдермен сәйкестендіруге болады? Жалпы мына түс біздің қазақтың ер азаматтары мынандай түстегі пальтоны таңдай бермейді. Енді бұның бәрі талғамға байланысты. Осы пальтоны біз мысалы осымен сәйкестірсек, ішінен осыны киіп, осы джемперді, мынандай бір сұр шалбарды киіп, иә, и қара күз болса да, егер сіз көлікпен жүретін болсаңыз, қоңыр туфли кие салуға болады. Олжас, енді мына пальтоны айтатын болсақ, бұл пальто таза классикалық үлгіде жасалған пальтоның бір түрі, иә. Түсі де өте қара түсті екен. Сонымен қатар ең бастысы, бұл пальтоны жастар қауымы, жас ер азаматтардың үстінен кездестіру мүмкін емес. Көбінесе 40-тан асқан 50-дегі ер азаматтар осы пальтоны жиі таңдап жатады. Неліктен? Мезгілге байланысты емес. Ең бастысы өзіңізге ыңғайлы, өзіңізге жылы болса бұл. Ал бір қара түсті классика бейімделіп қалған себебіміз ол көрмеуді, мысалға басқа тура осындай түсті біз жаңадай көрсеткен ашық түсті, сұр түсті пальтолар алсақ болады. Құрметті көрермендер, бұл Сырбаз Айдары. Өздеріңізбен келесі аптаның жұма күніне дейін қоштасамыз. Өздеріңізбен бірге болған Жантас Тұран, Олжас Тоғымбет және Нұрлан Досмағанбетов. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.